Ай, кім звондап жатқан? Алло? Е, Айдо, е, е, қалайсың, е? Короче, е, мен ғой, Маша Медведь, танып тұрсың ба, е? Е, кетші. Мен ғой, Маша, е, алло. Е, Е, Маша? Е, Ол кім? Е, е, короче, е, короче, Маша Медведьті білетін шығарсың. Е, ойнап айтайын, е, че там? Не болды? Е, Не хабарласып тұрсың? Жақсы, короче, мені медведь бар ғой, сол мал мені, короче, үйінен қуып жіберді десе, қазір бомжовать еттім, сол Давай, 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 кел. Е, Давай, давай, е, кел. Күлме конкретно, е. Күліп жатқан жоқпын, мына жақта просто прикол ұстап, прикол, прикол ұстап жатқан оны балалар. Давай, е, А, кел сен, кел. Давай. Қашан келесің? Е, қазір келе жатырмын мен уже қазір ауылдан. А, все, мен мына жақтан, в общем. Анау үш Давай. дөңгелекті велосипедіңді білетін шығарсың. Аха. Жаман қатты басады соны. Иә. Давай. Қалаға. Так, все, так, телефон қоя салайық. Так, ема, бүгін дейтін Маша келе ма, не? Хей, балдарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен, Ринат. Жадан қалайсыңдар, достар? Короче, в общем, бүгін менің үйіме Маша келеді. Иә, біздің үйге бүгін Маша келеді екен, сондықтан, в общем, үйдің ішін мә, мебель жоқ, мына Машадан ұят болады ғой. Бұрынғы заман, бұрынғы заманның түрі. Короче, Маша мен қазір үйдің ішіне реттемей қойдым мен. В общем, ванна бәрін құрастырып, оған дейін мен мына үйдің ішіндегі заттардың бәрін алып тастайыншы. Кеше алам деп жүргем, бірақ еріндім, мә, бүгін Машадан ұят болмасын. Е, бірақ, по идее, Маша, Маша дейтін кішкентай қыз ғой. Мына жақтың бәрін, в общем, алып тастап қойып, сосын сөйтіп қоя беремін енді, Машадан ұят болмайтын шығар енді. Так, короче, Маша дейтін қашан келеді екен? Машаны пока что күтеміз енді, басқа может, мә, мен дейтін үйім деген четко ғой. Айтпақшы, достар, нуб қашан келеді деп жатсыздар. Нуб дейтін, достар, уже скоро келеді, так что бүгін дейтін проның үйіне Маша келетін деп жатыр, достар, иә, Маша. Так, мынаның бәрін алып тастаймыз, все. Короче, мен мебельдер қоя берейін пока, пока что. Так, Маша қашан келеді екен? Оны енді мен пока білмеймін, ол қашан келіп қалатынын, бірақ любой время ол келеді. Так, біздерге стиралка, мынандай, потом уже мынандайлар керек болады. Маша келген кезде, Маша келгенге дейін істей аламын ба оның бәрін? Жоқ, істей алмайтын сияқты, иә, Маша келгенге дейін. Е, бәрібір келсе келе берсін. Так, Машаның өзі енді келіп қалған, келіп қалған шығар мына жақта. Ей, ештеңе, қойшы, мына дым істемей ақ қояйын. Так, енді Машаны күтейік енді. Айтпақшы, достар, короче, менің скин көрмейді уже, Майнкрафт өзі қуып қалған ба? Маша дейтін қаяқта, ей? Маша келе жатыр ма екен? Великпен басып келе жатыр ма? О! Міне келе жатыр. Быстрешка! Е, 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 жаңа жүріп кетті, кір үйге. Жаңа жүріп кетті, кір үйге. Е, жаңбыр жаумайды. Қалайсың, е? Е, жақсы, жақсы. Ей, тупой, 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 тас. Ей! Ебана, бассейн детский екен да, е. Тупой, шық. Жыны келсің ғой сен. О, менде запасқа велик бар, ей. Ей, Түсіндір ма? Запасқа велик. Таныш. Қара. Е, қалайсың, ей? Контейнермен келген ғой, контейнермен. Қалайсың, ей? Жақсы, е, е. Е, әкел, е, әкел. Уу, Машаның белін ұрлап кетеміз. Е, тоқта, тоқта, Ринат, мен саған бірдеңе айтайын да. Айта берсей. Е, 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 мал. Е, бұл великті мінбе вообще. Неге? Е, аю, аю не болды, е? Аюды қонаққа шақырайын деп жүрмін ғой мен. Ой. Екеуіңді татуластыру керек жынды. Е, короче, ше, ана великке мінбе, ол великті маған әкем алып берген, өзім жеке, өзің жеке айда деген. Е, сен папаң, папаң, сен папаңның түрін мультфильмде де былай да көрген жоқпыз ғой. Е, көрмейсің. Е, жүре кеттік, короче, мына менің жаңа үйім, нуб, нуб ауылда әлі. Нуб дейтін папасымен демалып жатыр, балық аулап, анау мынау, мен әлі пока что жүрмін. Сен қашан қайтасың? Нубқа, нуб жоқ па, не? Нуб жоқ. Е, кеттім мен, кеттім мен онда нубқа. Давай онда, жақсы. Давай, давай. Адамыз ғой. Давай, давай, давай. Епа, қарным ашып жатыр ше. Тамақ жей салайын басын. А, қой, өзім жеу кетіп жатқан секілді. Е, бірақ қойшы, тамақ жегім келіп жатыр. Ринат, ойнап айтамын, мен саған келдім ғой, бауырым. Э, бәсе. Тамақ десе одан да сразу. Тамақ бар ма? Бері кел. Қарным ашып кетті ғой. Ана Так. медведті білесің ғой? Мына шерстердің бәрін алып тастау керек еді. Е, медведь дейтін. Тастасай, ойбай. Мә, мына өміріңде жеп көрмеген тамақтар беремін саған. Қаланың тамағы кәдімгідей. Үнем каша жеймін ғой, еба. Ох, Мә. Ё-моё. Кока-кола ма мынау, немене? Е, жабайланбашы, Маша, жынысың ба? Қосылғандас. Давай тез тез. Не жеп жатырсың, жесей тез тез. Бірінші қазір қаным. Еба. Ей, тамақтар қаяқта? Арасында столда кетіп қалды. Ей, саған аю бір бойы тамақ бермеген ба, не өле? Жоқ ой, мен чисто каша жеп, каша жеп. Андай нем шығып кетті да, андай ше. Білетін шығарсың, андай нем шығып кетті. Е, үйді көрдің, короче, кетіп бассейнге түсейік. Шешін деп қойып па? Мен маған бәрі ғой, осы киіммен. Ей, шешінбе, жынмыш, ұят болады. Так. Е, чё там, бүгін дейтін демалмаймыз, иә? Иә, демалған дегенде, короче, ше, мен заттар әкелдім ғой, пісіретін. Пісіретін қойсай, давай. Көрсетемін. Мен мына жаққа екеумізге қоя берейік. Е, сен аюды шақырамын мен үйге скоро. Сол кезде татуласың әлі, жынды ма? Жүре берейін шығарсың бүйтіп. Уласа алмайды екенмін. Чё там? Онда үйден өзім қуып шығамын сені. Татуласа алады екен ғой. Болды ғой, татулассаң. Болды, болды. Изи ғой. Так, мынаны бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп қойып шығайық мына жаққа. Так, сосын мына жаққа, мына жаққа. Да, не істеп жатырсың, е, сен? Пісіретін нәрселер алып келдің ба? Қалай? Иә, иә. Сен дейтін негізі кәдімгі шустрыйсың, иә? Шустрая, то есть сен қызсың ғой. Иә. Так, мынаны мына жаққа былай қойып қойсақ. Так, мына жаққа бүйтіп қойып қояйық. Бүгін дейтін сен розовый түспен былай былай. Потом қайсысына қойсақ болады? Так. Так. Все, болды. Е, қара, е, нанды бүйтіп турап білесің ба, қара. Мына жерге бірінші нанды қоясың. И сосын пышақпен бүйтіп кесіп аласың, көрдің ба? Сосын мына жерге саласың. Е, ба, Мажа дейтін дамып кеткен соң мен сені әлі жабайы ма деп жүрмін ғой. Иә. Не, сен жабайы деп сол. Базар жоқ. Е, қал, е, тоқта, қалай жабайы? Ей, не, қолын көтер. А, ам. Ойнап айтамын мен. Салям алейкум. Ойнап айтам. О, мынау нан ба? Е, ма. Тәтті екен, ей, шынапты керек. Кәдімгі күшті ғой мынау, мен өмірімде бірінші рет Ал өмірімде. мен ойнай алмайды екенмін. А, ойбай, е, тупой, атпа. Ам. Сен нуб, нуб, нубтың ар жақ бер жағы екенсің ғой, ә? Е, нубың қайда қалып кетеді ғой, бауырым. Базар жоқ. Е, не істейсің? Қазір мен шашлык пісіремін. О, Ана пісті нан мынау. пісті, ана нан жей. Тост, еба, кайф қой, ә? Айтпақшы, менде креатив режим бар. Мына жерге шашлык пісіре берейік, иә? Менің скинім әлі көрінбейді. Қашан көрінеді екен менің скинім? Жап жасыл скин. Білмеймін. Шашлык па, не? Да, мына жерге бірінші шоқтарын қойып шығайық. Базар жоқ, мынау Маша бәрін біледі ғой. Аю үйретті ма саған? Жоқ, ей. Енді Аю сол баяғы бомжара ғой. Балық жей береді. Базар жоқ, базар жоқ. Менің подружкам бар ғой, киіп жүретін маған. Е, анау әшкейі бар ма? Иә, иә. Е, е, бекеле. Сен сонда мені пісіреді деп ойлап тұрсың ба? Білесің ғой мен не екенімді. А, өзіңе пісір. Шашлык, шашлык те жейміз. Мә. Е, ман, әкел. Қолыңа наны ал. Айбай, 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 мынаның үстіне түсіп кеттім ғой. Е, е, Тоқта. Ана піскен кезде аударып тұр. Пісті, пісті, аудар, аудар. Күйеді ато. Қайсысын аударам? Ойбай. Бас, жаным бас, бүткілін аудар, бүткіл. Давай, давай. А, е, молодец, сен повар боласың ба? Е, повармын ғой мен. Ана Ван Дамның бір жері секілді екен анау, е? Ей, қума. Ей, ам. Так. О, біреу пісті. Ой! О, пісті, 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 қара, қара. Несі болып пісті? Әй, мынау саған. О, сосиска. Күшті ғой анау, е. Кел мына жаққа, жатайық. Шашлык жейікші. Шашлык ұнайды маған просто ше. Так, ема, күшті ғой мынау. Мына Маша дейтін кәдімгі нубтан қарағанда жестко ақылды ғой. Нубтан аты іш пысып кетті, құтыра береді нуб. А, қашан айналдырамыз, Маша? Қазір өзі пш деп бір жылайды, сол кезде айландырасың. Давай, давай. Қазір әлі чай болып тұр ғой. А, аудара бер, болды, бір жылдадан. Так. Ей, сен аяғың күйіп тұрған жоқ па? Все, мыналарды аудардым. Е, болды, енді мен мына жаққа отырып кішкене демалайын. Ой, маған да кішкене қарап отыра тұрайын. Е, мына Маша дейтін келіп күшті болды ғой, е. Ё-моё, мына жерге секірсе келсе. Үйдің А, быт қала тұрасың. Үйдің бытшын шығармаса болды мынау. Секір. Секір. Секірсей. Ой, мынауың еще жүзіп біле ма неме? Базар жоқ. Қара, потолокқа секірейін ба? Қара. Ойбай! Тоқта, тоқта, тоқта. Не болды? Су жұтып қойған жоқсың ба, Маша? Су жұтып қойған жоқсың ба? Е, ішпе. Е, е, тупой, ондай ішуге болмайды қазір. Еба, бір бутылка таусылды. Е, қарасай, кесей, жарысасың ба? А, Қара. Е, қара, қара, қара. Қара, мынаны алам. Бір бутылка таусылды. Екі бутылка таусылды. Тоқта, мен де ішіп көрейінші. Үшеуі таусылды. О, А, мен ана бір ұрттадым, ей, құрсын, өзім ішпеймін. Е, тастам, мынаның бәрі жынды екенсің ғой. Е, сен әлі сен ішесің ба, не? Ішпе, ішпе, жынды ма? Ё-моё, бастан теуіп жатыр Так, ғой, опа. ё-моё. Опа. Так, все, мына жақтан бет. Еба, е, заказ келіпті ғой, ё-моё, мына заказ жақ торт жеп тастайын. Е, Ринат көріп қалмасын. е, е, мен сені жейін деп жатсың. Е! Е, мынау жынды ғой. Мә, мынау Маша дейтін қуады енді, аю тамақ бермеген мынаған. Е, короче, ше, анада, ана жақтағы мен үйім есік алдындағы шошқа ұнамай атты да, короче, ше. Иә. Есіңде ма? Мен мультиктен көрген шығарсың. Соның алдында ана жүрегіне пышақ тығып алдым да, мынаны қарасай, не істеп тастағанбыз. Жүрегіне пышақ тығып алдым. Е, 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 мал жемей мынаны. Аюға бе апарып тастадым. Жын екенсің ғой, ал мынаның бәрін. Бар, құр үйден вообще ондай нәрсе, харам нәрсе біздің үйде жеуге болмайды. Ей, жемедім мен, ана шошқа просто құтырып кетті де, сосын өлтіріп тастадым. Үйінде шошқа бар еді, соны білесің ба? Ана бір ит пен бір шошқа, сол емес па? Ол тура сол ғой, сол құтырып кетті ғой оны. А, сол ба, сен пісіріп жеп қойдың ба? Мә. Сен нан қарасай, нан қарасай, ана бүткіл жануарларды өлтіріп жатырмын ғой ол жақта. Е, мал екенсің. Мә, мынау тупой. Е, короче, все, мен дейтін бүгін ұйықтаймын, болды, уже демалып болдым мен дейтін. Что-то арақ басымнан теуіп жатыр. Мынау бастан теуіп жатыр. Маша дейтін үйге қонаққа келді, қашан қайтатынын енді білмеймін. Что-то үйін жауып тастаймын ау, ё-моё. Е, Мозга ёп! е, Осыдан бір жер жар көтін дайрам, акон. Жарайды, жатқан жоқпын. Аспанға шы. Сен